Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев елімізде ұлттық ғылыми онкологиялық орталық құруға арналған жаңа тұжырымдаманы мақұлдады және оның құрылыс жұмыстарын жақын арада бастау жөнінде тапсырма берді. Жаңа орталық Назарбаев университеті кластерінің базасында құрылып, заманауи технологиялармен жабдықталады. Президент орталық әрбір қазақстандыққа қол жетімді болуы тиіс деді. Әріптесім Рауан Мыңбаев жалғастырады. Елордада ұлттық ғылыми онкологиялық орталық құру мәселесі осыдан 6 жыл бұрын көтерілді. Бірақ құрылыстың нақты қашан басталатыны беймәлім еді. Енді елімізде көптеген қазақстандықтың өмірін жалмап, болашағына балта шапқан дертті ауыздықтау мүмкін болады. Жақында елбасы жолдауында айқындалған жаңа міндет онкологиялық кеселімен күресті күшейтуді көздейді. Хочу наконец поставить точку над этим онкоцентром, который мы собираемся строить. Этим всегда занимался университет. Теперь принято решение достроить в центре трансплантологии, который есть у вас, да? Да. Достроить объекты и это передать Министерству здравоохранения. Бұл жобаны Назарбаев университетімен 2012 жылы қолға алдық. Оның аяқталу мерзімі кейінге шегерле бергендіктен, сіздің тапсырмаңызды орындау үшін мәселені шешудің басқа да жолдарын іздеу міндеттелді. Орталықтың кейбір шығындарын азайтудың есебінен жаңа технологияларға көбірек мән беруге келістік. Сондай-ақ Катсу мырзамен оны кластер аумағында салуға уағдаластық. Өйткені онда барлық орталықтар орналасқан. Сәйкесінше, баламалы тұжырымдама дайындалды. Ол сәулелі терапия мен протон орталығының құрылысына негізделді. Және қолданыстағы онкология және трансплантология орталығының мүмкіндігін пайдалану ұсынылды. Бүгін елбасы назарына таныстырылған жаңа орталықты құру жөніндегі тұжырымдама биылдан бастап нақты жүзеге асуы тиіс. Президент тапсырмасы бойынша медициналық мекеменің қазығы жақын арада қағылады. Сөйтіп орталық заманауи технологиялармен жабдықталып, әрбір қазақстандық үшін қол жетімді болады. Глава государства в своем послании на прошлой неделе поручил нам начать строительство. Мемлекет басшысы өз жолдауында ұлттық ғылыми онкологиялық орталық құрылысын бастау жөнінде тапсырма берді. Елбасы онда қатерлі ісікке шалдыққан азаматтарды емдеуге мүмкін күндік беретін заманауи технологияларды орналастыруды талап етті. Өкінішке орай, онкология мәселесі бүкіл әлемде өзекті. Қазақстанда осы дертке шалдыққандар саны азаяр емес, және кейбір технологияларға әлі де қол жетімсіздік бар. Бүгін мемлекет басшысы Назарбаев университетімен әзірленген тұжырымдамамызды мақұлдады. Енді құрылыс жұмыстары басталады. Біз мемлекет басшысымен жақында жариялаған жолдау аясындағы мәселелерді талқыладық. Атап айтқанда, Назарбаев университетінің бағдарламасы мен жоспарлар жөнінде баяндама жасадым. Назарбаев мектептерінің де жай-күйі назардан тыс қалмады. Медициналық мекемені құруысымен Денсаулық сақтау министрлігі және Назарбаев университеті айналысады. Орталықта қатерлі ісік ауруларын емдеудің тың тәсілдері қолданылатын болады. Жалпы жаңа жоба онкологиялық аурумен күрес кешенді бағдарламасы аясында жүзеге асады. Сол арқылы елімізде дерттің алдын алуды көздейтін кең ауқымды жүйе қалыптасуы тиіс. Жаңа орталық жобасы еліміздің онкологиялық аурулармен күрес бағдарламасы аясында жүзеге асады. Сол арқылы әрбір өңірде қатерлі ісікті анықтайтын диагностикалық орталықтар мен оны емдейтін диспансерлер бой көтереді. Бұл іске мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында кәсіпкерлерді тартуда көзделіп отыр. Қазірдің өзінде олардың тарапынан қызығушылық пайда болды. Түптеп келгенде мақсат бір, міндет ортақ: еліміздегі онкологиялық өлім көрсеткіштерін төмендету. Рауан Мыңбаев, Ерлан Наурызбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Президенттің қатерлі ісікке қатысты алаңдаушылық білдіруі бекер емес. Қазақстанда жыл сайын 15 мың адам осы дерттен көз жұмады. Обырдың өлім жітімі жүрек тамыр патологиясынан кейінгі екінші орында. Биылғы 9 айдың өзінде бұл кеселге шалдыққандар қатары 5,5%-ке өсіп, 179 397 адамға жеткен. Қазақстандағы онкология және радиология ғылыми зерттеу институтының мәліметінше, қатерлі ісік ауруларына жылына 36 миллиард теңге жұмсалады. Тағы 4 миллиард теңге тегін онкоскрининг жүргізуге бөлінеді. Келер жылы мемлекетіміз онкологиялық диспансерлер паркын жаңартуға қосымша 35 миллиард теңге бөлуді жоспарлап отыр. Обырдың алдын алу һәм емдеу үшін қазынадан қыруар қаржы бөлініп келеді, бірақ біздің медицинада бұл проблема әлі өзектілігін жойған жоқ. Жалпы адам өмірін жалмайтын бұл жаман ауру қайдан келеді? Ел дәрігерлермен кездесіп, кеңесіп келген әріптесім Қорған Төреғожа баяндасын. Қатерлі ісік кей жағдайларда тұқым қуалауы мүмкін. Сондай ақ темекі, арақ шараптың кесірінен жүрек пайда болады. Және тағы бір себебі дұрыс тамақтанбау. Асты адамның арқауы деген бекер емес қой. Әрине, дұрыс тамақтансаңыз ғана арқау, әйтпесе
ауру, астан дегенде мәтелі бар. Айтайық. Жасанды химикаттар, газдалған сусын, тұздалған сүрлінгін азық түлік, картоп қатырлағы, тіпті қайта өңделген ет, яғни фарш пен шұжықтар адам бойындағы қатерлі ісік клеткаларын қоздыратын негізгі тағамдар саналы. Тіпті осы қайта өңделген ет ұйқы безі обырының клеткасын 67%-ке дейін қоздырадыңыз. Негізгі қоректі адам тамақтан алады ғой. Егер оның құрамында пестицидтер болса, консервілер тұрып қалған тамақтар болса, оның де неше түрлі микробтар болса, ол адамның иммунитетін өзгерген. Иммунитет өзгерген сайын адамда қатерлі ісік болсын, немесе жұқпалы аурулар болсын көбейе береді. Адамның ағзасы әлсіреген сайын қатерлі ісіктің күші көбейе береді. Обырға бір себеп тек дұрыс тамақтан бау емес. Астың құнарына да айрықша маңызбен қараған жүн. Мамандар айтады, ас құрамында 70% май, 30% ағуыз болуы қажет. Тамақты қойдың майымен әзірлеген ләзім. Себебі өсімдік майы ондай пайдалы зат берілмейді. Азық түлік сапасы. Бұл енді өз алдына бір тақырып. Бизнеске мораторий деп, кәсіпкерлердің шығарып жатқан өнімдеріне де жөнді тексеріс жүргізіле бермейді. Мұны жолдауында елбасы да шегелеп тұрып айтқанды. Сондықтан келесі жылы тауар қауіпсіздігін және көрсетілетін қызмет сапасын бақылайтын арнайы комитет құрылады. Дұрыс тамақтану комитетін құру деген ол үлкен мәселе, үлкен керек мәселе. Өйткені қазіргі кезде бізде ол дұрыс жолға қойылмаған мәселенің бірі. Соқта ол комитет болса, дұрыс тамақтанып, мысалы торговля жерлерде, сатылатын жерлерде тексеріс болса, онда халқымыз дұрыс тамақтанған болар еді. Арнайы комитет құрылса, ішіп жемнің сапасы жақсарар деген үміт қой. Уақыттың еншісіне қалдырайық мұны. Тағам сапасы мен қауіпсіздігінің бір ұшы обырдан шықты емес пе? Осы обыр қазір дендеп барады. Жалпы санды айтсақ, елімізде 180 мыңдай адам қатерлі ісік дертімен тіркеуге алынған. Аты жаман ауруға жыл сайын 35 мың адам шалдығады. Сондықтан елордада онкологиялық орталық салудың өзектілігін сараптай беріңіз. Біздің елімізде өңірлік бір ерекшеліктері бар. Осы рактың кездесетін өңірлік ерекшеліктері бар. Соның бәрін зерттеп, сол өңірге арнайы бағдарламалар жасау, алдын алу, профилактикалық жұмыстар жасау үшін диагностикалық бағыттағы жұмыстарды нысаналы түрде өткізу үшін бұл орталық өте маңызды. Сонымен маңызды нысан қашан салынады? Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтының мәліметінше жаңа орталықтың құрылысы 2019 жылы басталады. Медициналық мекеме 200 орынға шақталады деген жоспар бар. Жілік майын ауыстыруға мұқтаж адамдар үшін арнайы 70 орын беріледі. Жалпы орталықта жылына 8 мың азамат ем-дом қабылдай алады. Кейін жаңа нысанға Америка, Жапония, Еуропа, Оңтүстік Кореяның қатерлі ісікті емдеудегі озық технология һәм тәжірибесінен гүзу көзделген. Сондықтан таяу жылдары ел тұрғындары ауырып еміздеп шетелге сабылмайды деген үміт бар. Қорған Төреғожа, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24, Астана. Елімізде бауыр циррозы ауруды асқынып тұр. Айталық, қазір елімізде бауырдың С гепатиті кеселіне шалдыққандар қатары 40 мыңға жеткен. Бұл мәлімет бүгін Алматыда өтіп жатқан бауыр циррозы өзекті мәселелер мен емдеу жолдары атты конференцияда айтылды. Бауыр адам ағзасындағы 500-ден астам түрлі биохимиялық реакцияларды іске асырып, қанды тазалайтын негізгі мүше саналады. Оның ауруы негізінен алкогольдік ішімдік салдарынан дұрыс тамақтанбаудан туындайды. Конференцияда білікті дәрігерлер Қазақстанда бауыр ауруларын емдеудегі тәжірибелерін ортаға салды. Қазір бұл істе айтарлықтай жетістік бар. Мысалы, биыл вирустық гепатиттің В және С түріне шалдыққан 18 мың науқас заманауи медициналық құрылғылармен емделіп шықты. Бауырды емдеудің дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының талабына сай жол картасы әзірленді. Ол бойынша зертханалық тексеріс сапасын анықтаудың, ауқымды скрининг өткізудің және науқастарды тіркеп қадағалаудың жаңа жүйесі енгізіледі. Жалпы кейінгі жылдар Қазақстанда бауыр трансплантациясы аясында аса күрделі операциялар да жасалып жүр. Осы уақытқа дейін ел дәрігерлері бауыр алмастыру бойынша 200-ден астам сәтті операция жасады. Көбінесе бұл бауыр трансплантациясы біздің Қазақстанда енді
туыстардан алынып жатыр. Өйткені біздің мұсылмандық жағдайымызға байланысты қайтыс болған адамдардан көп адам бере бермейді. Сондықтан туыстық трансплантация жүргізілді. Бүгін Душанбеде премьер-министр Бақытжан Сағынтаев Шанхай ынтымақтастық ұйымы үкімет басшылары кеңесінің 17-ші отырысына қатысты. Алқалы жиында Қытай, Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан премьерлері мен Үндістан және Пәкістанның сыртқы істер министрлері бас қосты. Отырыс әдеттегідей екі форматта өтті. Оның біріншісінде жаһан экономикасының заманауи даму үлгісі талқыға тасталды. Ал екінші дөңгелек үстел форматында өткен басқосуда көп жақты сауда-экономикалық серіктестіктің жай-күйі қаралды. Сондай қатысушылар киберқауіпсіздік, лаңкестік тақырыбындағы маңызды мәселелерді көтерді. Қазақстандық делегация цифрландыру саласы бойынша тәжірибе алмасып, инвестиция және электронды сауда бойынша серіктестікті нығайту бастамасын ұсынды. Жиын қорытындысы бойынша бірқатар маңызды құжатқа қол қойылды. Қазақстан ауыл шаруашылық өнімдерінің Қытай нарығына экспорты жыл сайын артып келеді. Мәселен, биыл 6 айдың ішінде екі ел арасындағы айналым мен оны өңдеу көрсеткіші 237,4 миллион долларды құрады. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 24,8% артық. Еліміздің ұлттық экономика вице-министрі Әсет Ерғалиев Бейжіңде Қазақстан-Қытай сауда-экономикалық ынтымақтастығы кіші комитетінің отырысында бұл көрсеткішті еселеуге мүмкіндік мол екендігін айтты. Әсіресе ол 10 ет өнімдерін Қазақстаннан Қытайға көптеп шығаруға назар аудару керектігін айтты. Ресми Астана мен Бейжің 2020 жылға қарай өзара тауар айналымын 20 миллиард долларға жеткізуді көздеп отыр. Бұл межені еңсеріп, сауда-саттықты белсенді жүргізу үшін жол картасын жасау ұсынылды. Данная дорожная карта будет включать в себя вопросы. Жол картасы қазақстандық тауарларды Қытай нарығына шығаруға кедергі келтіретін сұрақтарды осы құжат аясында тездетіп шешуге ықпал ететін болады. Біз болашақта отандық тауар өндірушілер мен кәсіпкерлер қытайлық нарыққа бұдан да белсенді түрде шығады деп үміттенеміз. Жалпы биыл индустрияландыру картасы аясында елімізде 110 жоба іске қосылады. Бұл мәліметті бүгін депутат Альберт Рау мәжіліс қабырғасында жариялады. Айтуынша, бұл кәсіпорындарды ашу үшін 5 миллиард 600 миллион теңге қаражат бөлінеді. Естеріңізге сала кетейік, президент халыққа жолдауында отандық экспорттаушыларды қолдау мақсатында 500 миллиард теңге бөлуді тапсырған болатын. Депутаттар бұл қаражат тек ірі компанияларға емес, шағын және орта бизнес өкілдеріне де беріледі дейді. Кәсіпкерлер өз тауарын экспортқа жіберуге талпынуы тиіс. Біз оларға жәрдем беруіміз керек. Қазір бизнес өкілдеріне несие алуға барлық мүмкіндік жасалған. Олардың тауарын шетелде насихаттауға кететін шығындар субсидияланады. Бұл мүмкіндіктерді дұрыс пайдаланған жөн. Атырауда 12 кәсіпкер мемлекеттік қазынадан берілетін қолжетімді несиені мақсатсыз жұмсаған. Облыстық прокуратура жүргізген тексеру нәтижесі осындай. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы берілген 20 миллион теңгені олар бизнеске емес, үй құрылысына, емделуге, тіпті көлік сатып алуға жұмсаған. Қазір күдіктілер жауапқа тартылып, алған ақшаларын қайтарып жатыр. Қадағалау актілері негізінде бүгінгі күні жосықсыз кәсіпкерлерден 16 миллионнан астам теңге өндірілді. Бір кәсіпкерге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 219-шы бабымен сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталып, қарыз ақша қайтарылуына байланысты бүгінгі күні іс тоқтатылды. Елбасы жолдауында айтылған тапсырмаларды уақытылары тиянақты орындамаған облыс әкімдері мен шенеуніктерге қатысты қабылданатын шаралар қатаң болады. Жұмыстың жүйелі жүруін нұротандықтар жіті бақылауын алды. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев бүгін Қызылорда облысына барып, аймақта атқарылып жатқан жұмыстармен жеке танысты. Мәулен Әшімбаев әуелі өңірдегі 7-20-25 бағдарламасының іске асырылу барысымен танысты. Сырдария өзенінің сол жағалауындағы құрылыс қарқынын қадағалап, салынып жатқан көп қабатты тұрғын үйлерді көрді. Құрылысшылармен екінші деңгейлі банк өкілдерімен кездесіп, мемлекеттік бағдарламаны іске асыру кезінде туындаған мәселелердің мән-жайын білді. Аймақта орда тұрғын үй құрылысының жол картасы әзірленіп, алғашқы жарнасыз несиеге пәтер сатып алуға жол ашылды. Қызылорда регион бойынша біз заявка қабылдап отырмыз. Қазіргі таңда бізде 18 заявка қабылданды. Оның бәрін 10 шешім қабылдады. Ол 176 миллиондай несие болып шықты.
Сонымен қатар Мәулен Айшымбай облыстық рухани жаңғы орталығымен Қызылорда тарихы мұражайына барды. Нөмірі 3-ші ақпараттық технологиялар мектеп лицейінде болды. Бүгінде аймақтағы 293 мектепте 682 спорт алаңы бар болса, соның 100-ге жуығы жөндеуді қажет етеді. Нұротандықтар арнайы партиялық жоба аясында бұл жұмысқа да атсалысқан. Демеушілердің көмегімен жергілікті мектеп лицейдегі спорт алаңы жаңартылды. Енді бұл жерде оқушылар ғана емес, жақын маңайдағы тұрғындар да футбол, волейбол, баскетбол ойнай алады. Мұнан соң Мәулен Айшымбай облыстық Әбілда Тәжібаев атындағы әмбебап ғылыми кітапханадағы коворкинг орталығы және IT парк жұмысымен танысты. Жалпы бізде анимация саласы қазір өте жақсы дамып жатыр. Соңғы уақыттар өткеніміз мемлекет анимацияға көп көңіл бөліп жатыр. Биыл екі жобамыз шығады: Мұзбалақ және Күлтегін деген мультфильмдер. Біз енді мақсатымыз бірінші Қазақстанды игерсек, өзіміз еліміз арқылы шетелдік деңгейге шығамыз деп ойлаймыз. Сапар барысында Мәулен Әшімбаев жергілікті партия активімен кездесті. Ол таяу уақытта ең аз мөлшердегі жалақының 1,5 есеге өсіп, білім беру мен денсаулық сақтауға бөлінетін қаражаттың көбейетінін, сондай-ақ еңбек өнімділігі мен ауыл шаруашылық өнімдері экспортының 2,5 есеге артатынына назар аударды. Айтуынша, елбасы ұсынған әлеуметтік іс-шараларды таяу уақытта еліміздің барлық ауыл тұрғындары сезіне бастайды. Осы ретте президент жолдауын 5 әлеуметтік бастаманы және басқа да мемлекеттік бағдарламаларды іске асырудағы Нұр Отан партиясының рөлі қоғамдық мониторинг ұйымдастыру туралы әңгімелеп берді. Партия алдағы уақытта елбасының жолдауының жүзеге асырылуына қатаң бақылауды қамтамасыз етіп, барлық өңірлерде, барлық облыстарымызда елбасының берген енді тапсырмалардың орындалуына біз енді қадағалау жасап, осы бағыттағы жұмысты күшейтеміз. Егер де мемлекеттік органдар, әкімдер елбасының тапсырмаларын уақытылы тиянақты орындамай жатса, бұл мәселелерді біз көтеруіміз керек, айтуымыз керек. Ары қарай олардың орындалуына біз енді өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында болып, бизнеске арналған геоақпараттық онлайн қызмет жобасымен танысты. Орталық бір өтініш принципі бойынша жер телімдеріне қатысты барлық ақпаратты берді. Қамбар Бекенов, Қанат Егесебай, Руслан Айтманбетов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Маңғыстау облысының әкімдігі баспана ипотекалық ұйымымен арнайы меморандум бекітті. Сөйтіп, жаңа аталған 7-20-25 бағдарламасына қатысушылар төлейтін алғашқы жарна мөлшерін субсидияламақ. Жергілікті билік жас арман және қамқор баспана жобалары негізінде 20% көлеміндегі алғашқы жарнаның 10%-ын субсидиялауды көздеп отыр. Қазір Ақтаудағы 2 деңгейлі банктерге жиын саны 286 өтініш түскен, соның 181-і мақұлданды. Тұрғындарға берілген несие көлемі 1,5 миллиард теңгеден асады. Жалпы аймақта қазір тұрғын үй құрылысы қарқынды, көп ұзамай облыс орталығына іргелес 3 ауданда бірнеше көп қабатты үй бой көтереді. Демек, келешекте 7-20-25 бағдарламасына аудан, ауыл тұрғындары да қатыса алады. Сейчас рассматривается вопрос о заключении меморандума. Баспана ипотекалық ұйымымен аймақ әкімдігі арасында меморандум жасақтауға дайындық жуық арада жүреді деп жоспарланған. 7-20-25 бағдарламасына кіретін екі жоба бойынша алғашқы жарна бөлігін субсидиялау басты назарға алынады. Мемлекеттік бағдарламаға жасы 21-ден асқан кез келген азамат қатысады. Басты талап ол адамның атында жылжымайтын мүліктің болмауы және тұрақты табыс болуы керек. Елбасының жолдауында айтқан сөзі маған қатты ұнады. Бұл программаның первоначальный взносын азайтып, немесе субсидия беріп жіберген ол өте жақсы. Баспанаға қол жеткізу бұл оңай зат емес. Первоначальный өзі біраз ақша. Біз секілді жас семьялар баспана алғысы келетін адамдарға қазір жағдайын істеп жақсартып отыр. Оған рахмет елбасымызға. 7-20-25 бағдарламасы Атырау облысында да баспана мәселесін шешуге оң ықпал етуде. Аймақтағы құрылыс қарқыны соңғы 2 жылдан бергі рекордтық көрсеткішке жетті. Бұл баспана нарығындағы бағаның төмендеуіне мүмкіндік береді дегенге сенім мол. Қазіргі дейін бағдарлама бойынша Атырау қаласында 40-қа жуық адам пәтер алып үлгерді. Биыл өңірде 44 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталғанын айта кетейік. Бұл 3892 пәтер. 34 үй жыл аяғына дейін қолданысқа беріледі. Қазір 9 қабатты тағы 70 тұрғын үйдің жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауында көрсетілген, атап көрсетілген қазақстандардың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасау бойынша 7-20-25 бағдарламасы Атырау облысында да үлкен қарқында жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда Атырау облысы бойынша 80 өтінім банктерге түсіп, оның 55-і мақұлданып,
38 адам нақты несиеленді, қаржысын қабылдады. Бірінші қаңтардан бастап ең төменгі жалақы көлемі елімізде 1,5 есеге өседі. Бұл өзгерістің шарапатын шығыс қазақстандық 38 мың бюджеттік сала қызметкері көретін болады. Елбасы жолдауында айтылған маңызды тапсырмалар осылайша қарапайым халықтың әл-ауқатын жақсартуға ықпал етпек. Қазір облыста үндеудегі басымдық берілген міндеттерді түсіндіру шаралар басталып кетті. Халықтың өмір сүру сапасын жақсарту елбасы жолдауының басты ұстанымы. Бұл тұрғыда әрине әлеуметтік сала әлеуетін артыру алғашқы орында. Оған тек еңбекақыны көтеріп қана жету мүмкін емес. Алда денсаулық сақтау, білім беру сынды бағыттарды жетілдіру жұмыстардыр. Бұдан былай мемлекеттік қызметтер мен тұрғын үйлер барынша қолжетімді бола түспек. Өскемендегі достық үйінде өткен жиында жолдау жайлы ой қозғағандар осыған сенімді. Жалпы құжатта көрсетілген тапсырмаларды іске асыру үшін алдағы 3 жылда елімізде 1,750 млрд теңге қаражат қарастырылған. Әрбір салаға миллиард, 50 миллиард, 150 миллиард ақшалар бөлініп отыр. Олардың бәрі адамға бөлініп отырған нәрсе. Бұл бәрі біздің, мысалы, балабақшаға балаларымызды алып барсақ, сол жерде бөлініп отырған нәрсе, мектепке барған кезде бөлініп отырған нәрсе, денсаулық сақтау мекемелеріне барсақ, сол жерге бізге бақшаның өтіп, бәрі халыққа арналған. Президент биыл жолдауында келесі жылды жастар жылы деп жариялады. Бұл ел болашағына деген елбасының сенімі. Это дает новые возможности. Әрине, бұл үлкен мүмкіндіктер деген сөз. Сапалы білім алып, лайықты еңбекақыға жауапты қызмет етуге жағдай жасалып жатыр. Оның үстіне білімі мықты мамандар әрқашанда сұранысқа ие. Баспана алу бойынша да ең қарапайым әрі қолжетімді шаралар қабылдануда. Шынымен де 7-20-25 бағдарламасымен баспана алу тиімді. Мемлекет бюджеттік сала мамандарына алғашқы жарна үшін 1 миллион теңгенің сертификатын береді. Ал елдің шығысында болса 1300 пәтер дайын тұр, оның 600-ден астамы жыл соңына дейін қолданысқа ұсынылады. Эльмир Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Туризм саласы еліміздің жалпы ішкі өнімінде қазір небәрі 1% үлес алып отыр. 2023 жылға қарай бұл көрсеткіш 8%-ке жетуі тиіс. Бүгін Бурабай баурайында өткен парламент сенаты әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің көшпелі отырысында осы міндетті орындаудың жай-жапсары қаралды. Сосын жалпы жиналғандар елбасының жолдауда жүктеген міндеттеріне жеке-жеке тоқталып шықты. Қазақстанның мақтанышы Бурабайға биыл 1 миллионға жоқ турист келді. Алдағы жылдары қонақтар саны көбейеді деген болжам бар. Сондықтан мұнда тағы Ақбура және Бурабай атты екі үлкен курорт салынады. Оған қоса басқа да мүмкіндіктерді қарастыру керек дейді мамандар. Ақмола облысының әкімдігі мұнда инфрақұрылым тарту үшін біраз қаражат бөлді. Көптеген туристік нысандар салынып жатыр. Ал мұның барлығы жеке инвесторлар тартуға жол ашады. Бурабайда туризмді мейлінше дамытып, туристерді көптеп тарту үшін мұнда соңғы жылдары республикалық, тіпті халықаралық, әлемдік айтулы іс-шаралар өткізіліп келеді. Ал курорт аймақта дамытуға үкімет тарапынан бөлініп отырған қаржы мен қамқорлық айрықша, бірақ ең бастысы қызмет көрсету сапасы ақсамау керек. Барлық сервис жағынан мына жол жөнекей жүрген қол жуатын жер, отыратын жер, демалатын зонасынан бастап, визаларға дейін, визаны алғанда біздің шетелдегі консулдар кәдімгідей өзінің қазақтың осындай қонақжайлығын көрсету керек, қызығушылық жасату керек. Шекарамыз, онда паспорт өткен жеріміз, аэропорттарда таможни бар, мына шойын жол жағында, автомобильдік көлік жолдарында бәрінде де осы бірінші қарсылаған туристік кісілер бәрі шында да біздің қонақ жайлығымызды көрсету керек. Айта кетейік, бүгінде сала мамандары еліміздің туристік тартымдылығын арттыру үшін қазақстандық бренд жасауға күш салуда. Одан бөлек туризмге кадр даярлау мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Дамир Берегов, Евгений Каренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Туризм дедік, баспана дедік, халық үшін тағы бір маңызды дүние бар. Ол жолдың сапасы. Ойдым-ойдым жолдардың мәселесі бір жола шешілмесе де, салада қолға алынған шаруа өте ауқымды. Алдағы қараша айында нұрлы жол бағдарламасы аясында салынып жатқан орталық шығыс автобанының Ақмола облысына тиесілі бөлігі қолданысқа беріледі. Сөйтіп 4-5 жылдан бері жол адамын тартып келген жұрт елордаға тақтайдай тегіс трассамен жететін болады. Жол басындағы қызу еңбекті әріптесім Талғатбек Әбдіғожаев көріп қайтты. Астана, Павлодар, Өскемен арасын жалғайтын күре жолдың жалпы ұзындығы 905 шақырым. Жобаны жүзеге асырудың әлқиссасы 2010 жылы басталып, бүгінге дейін созылып келеді. Мамандар келер жылы орталық шығыс жобасының құрылысын толық аяқтап, халық игілігіне береміз деп отыр. Қазірдің өзінде жалпы ұзындығы 404 шақырым жол пайдалануға берілген. Қалған 501 шақырымда құрылыс жұмыстары жалғасып жатыр. Полностью завершение всех работ в 2019 жылы толықтай аяқталып пайдалануға беріледі. Ал биыл барлығы аумақта жолдың негізі салынып, жолаушылардың жаңа трассамен қатынауына мүмкіндік беріледі. Әзірге
кей жерлерде бір жолақпен жүруге тура келеді. Жолды көтеру, нығыздаусында негізгі қиын жұмыстар бұйыл аяқталады. Келер жылға қалған құлыс жұмыстармен жол белгілерін орнату қоршаусында шаруалар қалады. Жолдың бойында қызмет көрсету бекеттерде қарастырылған, қазір олардың үшеуінің құрылыс аяқталып, пайдалануға берілуге дайын. Мұнда қыстың күні аяз кезінде көлігі қатып қалған кісілер келіп, ана гаражда көлігін жылытып алуға, немесе көлігі сынған жағдайда мына гаражда жөндетуге мүмкіндігі бар. Ал жүргізушілер мына нысанда тынығып демала алады. Мұнда 17 бөлме 34 кісіге арналған, ал төтенше жағдай кезінде 200 кісіге дейін келіп тыныға алады. Жолда қалған кісілерге қызмет тегін көрсетіледі. Енді Ақмола облысының аумағына тоқталай. Қараша айында орталық шығыс дәлізінің осы өңірге тиесілі бөлігі толық аяқталады. Жалпы ұзындығы 189 шақырым. Бүгінге дейін 130 шақырымы пайдалануға берілді. Енді қалған 50 шақырым жерде жұмыс қызып жатыр. Для реализации проекта было мобилизовано 57. Жобаны жүзеге асыру үшін 57 бірлік техника мен 380 адам жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ екі бетон зауыты, бір қоспа дайындайтын техника, бір асфальт бетон зауыт жұмылды. Қажетті құрылыс материалдарын жеткізуде ешқандай кедергі жоқ. Жол тәулігіне 10 мың автокөлікті өткізуге қауқарлы. Күре жол техникалық жағынан бірінші және екінші санатты талапқа сай. Басым бөлігі бетоннан төселген. Ал көлік жиі қатынайтын тұстарға асфальт жабында қолданылыпты. Қазір біз Бозшакөл елді мекенінің кіреберісіндегі тас жолдың үстінде тұрмыз. Оның жалпы енінің көлемі 20 метрге жуық. Ал құрылысы бірнеше қабаттан тұрады. Оларды кезең-кезеңімен түсіндіріп өтейін. Әуелі жол төселетін аумақ белгіленіп, жердің беткі қабаты сүріліп тегістелген. Кейін жол бойын биіктету үшін 1 метр топырақ төселіп нығыздалады. 25 сантиметрге күл, цемент және басқа да арнайы қоспалар төселеді. 18 сантиметр қиыршық тас пен құм қоспасы тасталып тапталады. 12 сантиметрге құм, таш және битум қоспасы төселеді. Сосын 10 сантиметр қалыңдықта ірі қиыршық тасты асфальт төселеді. Ең соңында 5 сантиметр қалыңдықта қиыршық тас пен мастикалық асфальт бетон жабылады. Осылайша тақтайдай тегіс жол пайда болады. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша қолға алынған орталық шығыс жобасының жалпы құны 391 миллиард теңге. Ол толықтай пайдалануға берілгеннен кейін ақылы жүйеге қосуда жоспарда бар. Талғатбек Абдығожаев, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Ал Шымкентте келер жылы 350 көше жөнделеді. Бұл жұмысқа шамамен 20 миллиард теңге жұмсалмақ. Қазір жобалық сметалық құжаттар дайын. Бұдан бөлек жергілікті билік 19 миллиард теңгеге екі республикалық маңызы бар жолды қайта жөндеуден өткізбек. Республикалық бюджеттен жергілікті бюджеттің кварталы іші жолдарына қаражат бөлін бүгін. Елбасының жолдауынан кейін бюджеттен қаражат қарастырылатын болады. Бұл біз үшін қосымша пайда. Қазақстандық аралас жекпе-жек спортында дау шықты. ММА аталған сайыс түрінің еліміздегі заңды бірлестігі әлем чемпионатынан тыс қалды. Себебі қарашаның 11-де Бахрейнде басталатын дүниежүзілік жарысқа қазақ елінің атынан 2 жыл бұрын ғана құрылған панкратион және грэпплинг федерациясының спортшылары қатысады. Қазақстан ММА федерациясы президентінің бірінші орынбасары Анатолий Ким аталған шешімнің ешқандай заңға сәйкес келмейтіндігін алға тартып, тілшілерді жинады. Біздің жігіттер елшіндегі жарыстардан әріптеуден өтті. Ұлттық құраманың оқу жаттығына штаттық командалар дирекциясынан қаржы бөлінді. Бізді мәдениет және спорт министрлігі де қолдап отыр. Алайда осыны біле тұра халықаралық қауымдастық елімізде заңдық құқы жоқ федерацияның әлем чемпионатына қатысуына рұқсат берді, дейді Анатолий Ким. Другая федерация, которая провела незаконный чемпионат. Елімізде заңсыз Қазақстан чемпионатын ұйымдастырып, заңсыз халықаралық ареналарға шығып жүрген басқа федерация біздің қатарымызға қосылам десе, ешкім тыйым салып отырған жоқ. Біз оларды қуана қабылдаймыз. Ол ұйымдағы жігіттерге есігіміз әрқашан ашық. Бірақ олар әдейі осы жағдайға жеткізіп отыр. Соған қарамастан біз әлем чемпионатына өз командамызды апаруға тырысамыз. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.
жолдау жылдағыдан өзгерек. Елбасы жолдауды жариялап қана қоймай, министрлерден бастап, әкімдерге дейін тік тұрғызып, жауапкершілік жүгін арқалатты, салмақты тапсырма берді. Жолдаудың қалтқысыз орындалуын билік партиясы да өз бақылауын алды. Қадағалау жұмыстарына білек сыбана кірісті.